Тама батыр дастаны. Kөгістің тама туады, 10 жасына толады, жүгіріп асып ойнады, үйіне көп келмеді. Асық ойнап ұтылса, төбелесіп тартып алады, балада біткен қоймады, бәрін ұрып сабады. Bir күн көріп болғанда балалар кеңес құрады, балалар кеңес құрады. Асығын біз бермелік, төбелесті салайық. Тама барды далаға, асық ойнап балаға. Балалар қарап тұрмады, қамалып алып сабады. Асығын тартып алады, асығын алдырып балаға. Енді тұрмай далаға, жылапты барды анаға. Сонда анасы сұрады, қарағым неге жылайсың? Бір кеткеннен бойынға, қайта үйге келмейсің. Жадым анам енді деп, асып ойнаман енді деп. Ойға да түсіп бұл бала, орында жатып қалады. Әкесінің жасында жауға мінген тор бар, ерліктің сонда қор бар. Ол баланың көңілінде бір түрлі ақыл ой бар. Айтсам аты бермес деп, қару менен жарықта, киім менен кешекті, мені жасырып қояр деп ойлады сонда ақылды. Ойлады сонда ақылды, әкесі менен анасы айтып үйде жатқанда, ұйықтап үйде жатқанда, күннің көзі батқанда, көтеріп басын алады, көтеріп басын алады. Өңірекке қарады, үстіне киім киеді, отыруға қиынды. Киінбей енді нетем деп, ер білгісін етем деп, ер білгісін етем деп, ойлаған екен бір ақылы, басқа жаққа кетем деп. Күнде шеп аяқты, балалардан еттім деп, үйден шығып жөнелді, үйден де шығып жөнелді. Байлаулы тұрғаны тұлпарды, байлаулы тұрған тұлпарды ертеп мініп алады. Шылбырға жібек байлады, шылбырға жібек байлады. Жүрейін деп сапарға кетуге бала сайлады. Бар киімді кигесін, найзасын қолға алады. Атқа мініп қалады, көлденең тартып есікке, бала сонда барады. Атты бүрі шыққасын, есікте кемпір қарады. Төсекте жоқ баласы, далаға шығып қараса, тұлпар мініп баласы келіп тұрғанын қарашы. Кейінірек тұр екен, шешем ұстап алар деп ойлаған сұмдық айласы. Сонда кемпір сөйледі, сөйлегенде не деді?
сабыр қылшы қарағымны, бізді тастап далаға. Жатырмысың бейшара, жауға аттанып барады, жалғыз туған балаңыз, басыңды көтер жолдасым. Балаңызды қараңыз, алып қаруы жарағын, алып қаруы жарағын, алыс жолға кетуге секілденген балаңыз. Сонда кесі сөйледі, ей сөйлегенде не деді? Ақсұңқар едің қуалған, ақсұңқар едің қуалған. Ақтан пәрмен бұл болса, дарияда тасқын сулаған. Сен дүниеге келгенде, ей мен едім балам демалған. Берейін батам мен енді, Аллам қорсын жолыңды. Ей ермегім деп жүредім, өлгенше мен деді. Барсаң жолға сен деді, шаман келсе тез келші. Кетпесем өліп мен деді, атқа бір мініп алғасын. Қайырлама ер жігіт, жолың болсын қарағым. Рүстем дастан ер деді, Алланың шері аршылан, Омардайын шахид жары, тарықса жәрдем бер деді. Жеті қайып қаршылтен, перзентімді тапсырдым. Ей жақсыларға мен деді, жақсыларға мен деді. Құр ерліктен пайда жоқ, айла ойла сен деді. Ей айласыз ер тез өлір деген барды қашаннан. Талай жауға мен бардым, жапанда жалғыз мен өзім. Қызылбас пен қалмақтан, ой үндістен барып ел алдым. Шаман келсе қарағым, дұшпаныңа көп тұрма. Жауап айтып жолығып, ер жігітке алыс жер. Атқа мінсе жақынды, жақыным деп айтса да, жақын көрме кәпірді. Ой, кез келген жерде тау болар, қалмақ пенен үндес жау болар. Бұрынды соңғы жеріңді, тыңда менің кебімді. Ой, шамаңда келсе перзентім, жауға берме еліңді. Қалмақ деген қатты жау, жіберме оған кегіңді. Асылың артық ер деді, тапсырдым аққа мен деді. Саламат бол сен деді. Азық түлі қолға алып, жүріп берді қозғалып. Ой, жүргенде жердің арасы,
4 айлық жол деп ойлады, осы екен деп шамасы, сол кеткеннен көп жүрді, қисапсыз жол мол жүрді. Таудан тауға асады, жазыққа аяқ басады, орғыл құмдарға, жаһан жоқ сөзін тыңдарға, жол шамасын білмеді, қатты жүріп шыңдарға, тауды жүрді шағалап, арасын көрді аралап, 4 айға күн толғанда атаның сөзін ойлады. Көпті шамасын барма екен онда әскер деп, қалай екен қаласы білейін деп ойлады, ол қалмақтың шамасын. Мықтыда салған қаласын жайылып жатқан бұл көрді, қалмақтың баққан түйесін, түйенің келді ішіне баққан малдың қарасын. Нармайы мен нар екен, ішінде бір шал бар екен, шалғада таман келеді, келіп сәлем береді, жасыңда үлкен бабасың. Біз бір жүрген жолаушы, сізге де келдім қыдырып, тұра қалдым кідіріп. Сіздің де қайда ел деді, ел көрмеген тақырымызы, қаңғырып жүрген біз деді, қаңғырып жүрген біз деді. Менің де жоқты азығымны, ашықтыр менің қарынымны. Жақын жерде ел бар ма, жақын жерде ел бар ма, ашарыққа беретін осы жерде оң мал бар ма. Сонда шалың сөйледі, жақын жерде елде жоқ, қашығырақ ел деді. Елге барсаң тоярсың, сұрағаныңды қоярсың. Біз қалмақ деген ел деді, берік еді қаламызы, салынған мықты қашаннан мекендеп жатқан ел едік. Біздерді түгіл бұрыннан, бала жөніңді сен айшы, келе жатсың қай жақтан, келе жатсың қай жақтан. Емессің қалмақ сен деді, жерімі жазып дөңдеді, сарыласып сен бар ма? Біздің елге бейшара, аралап барсаң елдерді, кімсең деп сені қыстайды, жібермейді ұстайды, ұстағасын байлайды, кете алмай сорың қайнайды. Біздің де патша қанымызды 6 қатар орғазған, қарғып жылқы өтпесте ішіне оның торжайған. Түскенде адам шықпайды, түскені шығып кетпейді, түскен шығып кетпейді. Ар жағын қойды шебелеп, қозғалмастай бекітіп, қозғалмастай бекітіп, шебесін қойды шегелеп. Қаласы биік оралған, төңірегін сөйтіп зоралған, оры биік қалаңды, осындай қайрат жасаған қанымыз мықты салымды.
жазамыз темірді. Күні түні бағулы, күні түні бағулы. Күннің көзі батқасын, бекітіп есік жабулы. Қаннан бұйрық бұл болса, күннің көзі шыққасын, есікті ашып қояды. Жас баласың сен деді, көй ішіндегі көп әскер. 1000 кісі қол деді, бағулы тұрған әскері. Онан көп емес сол деді, күн сәскеге толғанда. Өзі шығып басына, бір кісі ертіп қасына. Қараулауға шығады, тілімді алсаң жас бала, сен бармаған қалаға. Қарным ашты менің деп, қалма бала бәлеге. Ой, қара бауыр қалмағым, тістерсек сонда бармағың. Тілеуші емес сен деді. Талайды көрдім мен деді, қорқып та тұрмын бір түрлі. Түрің басқа сен деді, шал солай сонда сөйледі. Тама сонда айтады, бұрын туған қарасам, ата сіздің түріңізді. Жақсы жаман көп көрдім, ойла деп айтпа сөзіңізді. Бекіткен болса біліңізді, шамалы жерде бар болса, хабарлаңыз еліңізді. Ей, мен ноғайлы дегенде, іздегенім сұрасаң, қалмақ деген ел деді. Тұр едім сұрап еліңді, тыңдамаймын айтқан кебіңді. Егер жалған сөйлесең, өлтіремін көзіңді. Рас айтқан секілді, көремін сіздің сөзіңді. Осы арада жүремін. Хабар бере бер. 5 күннен кейін бұл қалса, мен барамын қалаға. Біздегі жерге жеткізсін, қалаға бармай не етемін. Жолықпай қалай кетемін, бұл қалмақтың көремін. Шамам келсе қаласын, өлмеймін десең бейшара. Тез еліңе хабар сал, ой, тез еліңе хабар сал. Сөйлейді өтеді, жағалап содан кетеді. Бар жағында дария, ағып жатқан су бар. Ой, оның қалың нуы бар. Жазықтыңды қарасаң, қиық құлан аң бар. Ол жазықты қараса, таутеке мен аң бар. Сеулді шыңғыл ну бар, батыр шығып кетпесін, шалыңдарға мінеді, бір түрлі ақылы біледі. Елге хабар беруге нарға мініп жүреді, нарға да мініп жүреді. Желіп сорлы жөнелді, бір күн бір түн жол желіп, қаласына келеді. Сәскеге күн толғанда, жеткен шағы болады. Ой, жабулы тұрған есігіні, күн шыққасын ашады, күн шыққасын ашады. Ішке кіріп алады, хан ордасына келеді, келе сонда сөйлейді. Жібермеді қандарға сыртта тұрған әскері. Кейін тұр құрғыр сен деді, жібермейміз біз деді. Түйе үстінде отырып, сонда шалыңыз сөйледі. Бағып едім түйе малы, түйеден келген мен бір шалы.
жасымда жетіп меңдеген, келдім жаным көлімге. Жайдақ мініп мынау нар, тек өлмеген жаным бар. Жасқана келді бір бала, астында қатқан аты бар, қолында қару заты бар. Барма деді қалмаққа, көрем деді қаласын, білемін деді шамасын, өзін ноғайып баласы. Хабар бер елге сен деді, келдім іздеп мен деді. Іздегесін бұл сөзді, қанға келдім хабарға. Ой, құлағына саларға, рұқсат етсеңіз сіз деді. Рұқсат етсеңіз сіз деді. Барар едім қанға мен деді. Сонда рұқсат береді. Есікте тұрған қарауылы бара берді қандарға, артық туған жандарға. Сонда шалың кіреді, қан алдына келеді, келе сөйлей береді. Асыл туған сұлтанымны байлауды барма тұлпарыңы. Түйе бағып жүргенде қасыма келді бір бала, өзі қызығы тамашу. 5 күннен соң барамын, іркілмей деді қалаға. Ие болатын секілді біздің жиған қараға, өтірік емес бұл сөзіме. Жадыңызға алыңыз деді де шалы жөнелді. Қаныңыз сонда сасады, сөкетіп қашады. Қасына әскер жинады, отырып кеңес құрады. Келер деген жоқ өдім, қаңғырған ноғай баласы. Ерлерім мұнда келіңіз, қаңғырып келген ноғайдың кесіп басын алыңыз. Елге хабар салыңыз, жинап әскер алыңыз. Түйеші шалға барыңыз, содан тұрап алыңыз. Кідірмей соған барыңыз. Жалғыз жүрген жан болсын, басында кесіп алыңыз. Әскері қалмай жиналды, қару жарақ асынып, аттанып жауға шығады. Таудың шықса басына, шаң қарасын көргесін. Шыққан екен батырды, жазыл жердің даласына, енді майдан көруге, бұл қалмақтың шамасына. Тау майданда ұрыссам, атқа қол қорлық етер деп, егер қорқып бұл кетсе, сайсалаға жасырынып, ұстатпай құрғыр кетер деп, көрейін деп ойлады. Жердің жазып даласын, ең майданда көрінді бір адамның қарасы. Жалғыз қара көргесін, заңғар қалмақ қуанды, шабуылды салады. Бірінен бірі бұл қосып, жалғыздап кетіп барады. Қалмақ қаты шапқасыны жазыққа қарай шегінді. Қашқан екен ноғай деп, жеткізген екен құдай деп, жеткізген екен құдай деп. Атқа қамшы басады, мен бұрын ұстап алам деп, бірінен бірі асады. Майданға шығып алғасын, қайырлы батыр тұрады. Ат құйрығын көреді, жау келгенін көреді.
бастаған қалмақтың алды жетіп келеді, келе ақырып береді. Қанғырған ноғай сен деді, атыңды бізге бер деді. Адырада жоқ, құдыр жоқ, атыңызды бер деді. Өлесің ноғай сен деді, осылай деп қалмағың ақыра келіп сөйледі. Сонда батыр сөйледі, сөйлегенде не деді? Атаңа нәлет қалмағын, тиеме осал салмағың, жеңіл тимес бармағым. Ата беретін мен емес, алуға келдім қалаңды, көруге келдім шамаңды. Ей танырсың енді балаңды, атының басын бұрады, айнала қарап тұрады. Жасқанбайтын қалмақтың келсе де жалғыз жапырып, айтқан сөзі қатты деп, қалмақтың сөзі батты деп. Ей қалмақтың сөзі батты деп, ілгері келген жалғызда қарсы шапты қанат деп, аяқта барды болат деп, найзаны алды үйіріп, тоқтамады кідіріп, әуелі келген жалғызды аспанда аққан жұлдыздай ақсын күні алады. Дәмеңді болса келші деп батыр қарсы барады. Іркелмей бұл қалаға батыр барып қалады, салып қалды найдасын, қалмақ тапты пайдасын. Жұтқыншақтан бұл салды, қақалып қалмақ бұл қалды. Ей басқа жерге салмады, басқа жерге салмады. Жұтқыншақтан салғасын өтпей найза қалмады. Қалмақ жаман қақалды, өлімге жақын тақалды. Жасы үлкен немекен, үйінде отырғанда үлкен ер екен. Батыр сонда шындады. Жақсы қылып сыйлады, екі қалма қашады, ханға хабар берерге. Ноғайдың көрді баласын, қолында барды найзасы, көп екен оның айласы. Оны естіп қаныңызы, тағы да әскер жинады, мың кісі бар шамасы. Енді қайрат етіңізі, жауға барып жетіңізі, өлтіріп оны келіңізі деп әскеріне жіберді. Таманың мінген қараты аспанға қарғып ойнады, жан жағына батыр қарайды. Етемінде үлкен тойы, қай жағынан барам деп құрып ақыл ойлады, қалмаққа жақын барады. Іркілмей қарап тұрады, сонда қалмақ сөйледі, сөйлегенде не деді? Жолдасы жүрген дарасын, жылқыны міндің қарасын, кез келіп көп әскерге, қалай өлмей қаласың? Сөйлегеннен пайда жоқ, құртылыңмен тақылдап, әскер қалды жақындап. Жасы да жеткен мен бабаңа, қой емес келген бұл адам. Келеме маған бұл шамаңа, алмастан барды қылышымы. Тарлушы
еді ноғайдың маған келген тынысы. Сен бір жүрген ноғайға келдің байғұс қолайға. Жер бір жазық даласың, құтылып қалай қаласың, құтылып қалай қаласың. Жақындап тұрған бұл әскері, жақындап тұрған бұл әскері, қылышпен барды найзасы. Бәрінің қару алғаны, бір ноғайдың пайдасы. Алмас кеспей қояма, мынау жатқан залым жері, төгілген қанға тояма. Самсаған көп әскері, бір ноғайды қояма. Сонда бала сөйледі, сөйлегенде не деді? Ноғай деген мен деді. Құрқ етпеймін деп мақтанба, шамалы болар қайратыңа. Қыбырлаған жан көрдім, сендей неше шал көрдім. Кел беререк тебініп, енді қашпа шегініп. Бастарын қалар дөмбалап, қандарын қалар төгіліп. Батырдың аты кідіріп, батырдың аты кідіріп, басқан жерде тұрмады, атқан оқтай сырлады. Жасың жеткен шалсың деп, былғап қылыш қалышы деп, шу дегенде бұл салды. Ол қалмаққа найдасын, қалмақтың болды пайдасы, аз емес еді вайласы. Қанса да қанға тояма, қылышпенен найдасы. Құрамсаға қол салды, қозы жаурын боғалды. Жұмсат батыр болады. Тоқталмады қалмақтың жасаған айла ебіне. Біреу емес бірнеше адамына оқ өтеді. Суырып алды қылышыны, қалмақтың алды басына. Келген қырғын тоқтатпай, қысқартты олардың да жасына. Қалмаққа түсті жасындай, бір күн бір түн соғысты, қалмақпен қаты тоғысты. Түн ортасы болғанда шегініп қалмақ тарады, шегініп қалмақ тарады. Ай қараңғы күн бұлыт, алды артына бытырап, қалмақтар қашып барады. Таң бозарып атқанда жердің жүзі көрінбей, белгілі атпақ шаң болды. Көп әскерді жіберіп, тағы да әскер жиям деп, үйде қалған қан болды. Бұқарасы қаптады, 2000 әскерді жинады. Жалғыздап қашқан қалмақтың қарасын ноғай қоймады, астындағы тұлпары қашқанға қуып жетеді. Ұшқан құстай болады, ұшқан құстай болады. Жер басқанды қоймады, ұшқан құстай болмай ма? Тау келсе, басынан ырғып асқандай, түбі терең сай келсе, онан да қарғып асқандай. Енді қаның сасады, түсі кетіп қашады. Көп емес еді ақылы, қанға жауап айтады. Сол
күндері қатыны отырма қаным сен деді, бар темірді ки деді. Темірден қару өтеме, бір адамның баласы 3000 кісі әскерге жалғыз өзі қайрат етеме. Сіздің менген бош шұбары айға 4 жетеме. Сонда қаның қарады, ой, ол бір сөзге мақтанып атқа мініп алады. Темірден киім киеді, жинаған екен ол көктен. Құйымменен темірді мініп алғасын шұбарды. Қалада тұрған әскердің бәрін айдап шығады. Тұр екен қашып қорғалап, қаншықасын ақырып, бәрі де жүрді шапырып. 2000 кісі артынан 1000 кісі әскермен бұда қуып жетеді. Жақындап жетіп келгесін кідірің әскер сен деді. Барайын оған мен деді. Маған ешкім болмас тек деді. Жақындап жетіп келгесін кідірің әскер сен деді. Барайын оған мен деді, маған ешкім болмас тең деді. Қорқып жүрсіз ау қалмақсыз деді. Хан бір келді шұбармен, мен ақырсам ноғайдың қорқып жаны шығар деп. Ақырған жалғыз сен деді. Дәмең болса кел деді, Астана жұртын билегені патша едім мен деді. Маған болатын ба еді, болсын ноғай тең деді. Сонда батыры сөйледі. Жас қанатын мен беді, сұрама байтақ елімді, тыңда менің кебімді. Мен ноғай деген ел едім, елден шыққан ер едім. Асыл туға төр едім, азулы туған бір едім. Үндеспенен қалмақты талқандармын деп едім. Талқандармын деп едім. Іздеп сенің мен келдім. Заңғар қалмы қалаңды жібересің бе сен өзің. Бөлек адамды, әлі білмей жүрмесін қалмақ байғұс шамаңды. Билеген қалмақ сен деді, сен баяғыдан артық ермедің. Тұрмыз ба сөз сөйлеп, болсаң артық ер деді. Қапы қалма қабарла, қайратың болса тең деді. шабайын деп жөнеді
атқа тебінді, жалмауызда емінді, суырып алып алмас деп, шапсам кеспей қалмас деп, ақ алмасты қолға алды, ақ алмасты қолға алды, қарсыласты екеуі, бір-біріне алмаспен батыр киген дулыға, үстінде барды шарайна, екі темір қосқабат, екеуінен өтіпті, етіне ешбір жетпеді, алдында тұрған қалмақты бір таяқтай көрмеді. Басы түсті домалап, қаншығылды омалды омбалап, қаншығылды омбалап, қалмақ шапты қамалып, қалып жатыр бастары, бұл қалмақтың жұмалап, қаншығылып қалғасын, даусы күндей күркіріп, қалмақтар қашты дүркіріп, қалмаққа алмас сермеді, шеніне қалмақ келмеді, жасақтанған ермеді, төбесі шоқты қалмақтың, талай кетті тереңге, үйдегілер торықты, талай оның қорықты, арылмайтын тұманға қалмақ халқы жолықты. Атқанша қалаға қашты қалғаны, артынан қуып жетеді, оны да шауып қырады. Қалмақтың қалды қаласы, шөбірді қатын баласы, айдағасын көп халық, айдағасын көп халық, бола ма оған шамасы, жері қашық сол деді, айдаған қалмақ қор деді. Қорлығының мәнісі соны жоқ байтақ көп деді, айдағасын жер алыс, қалмаққа болды бір шабыс, батырды жүрді шағалап, оқшан менен қанжыға ноғайылының келеді, елдің шетке жүреді, ел шетіне келгесін ноғайға хабар салады. Alınız dep olşanı, жан-жаққа батыр қарады, асыл туған ереді, артық туған төреді. Қызықсын ба олжаға, ноғайға бөліп береді, алдына шықты анасы, келгесін елге баласы,
алдынан келді атасы, келген соң жалғыз баласы. Алдынан келді атасы, келген соң жалғыз баласы. Мерекелеп той қылды, Тама батырың соғысып, қалмақталған жері осы болды.